Тікелей эфирде жаңалықтар. Қазалы ауданы биыл орын алған су тапшылығы мен қуаңшылыққа қарамастан жылды табысты қорытындылады. Егіннен ойдағыдай өнім жиналып, қамба астыққа толды. Шағын және орта кәсіпкерлік нысандарының қатары көбейіп, жаңа жұмыс орындары ашылды. Аудан әкімі жылжабар жиында өндірістің өсіп өркендеуіне үлес қосқан түрлі сала үздіктерін марапаттап, құрмет көрсетті. Қазалыда соңғы жылдары шалғайдағы елді мекендердің жолын жөндеу, ауылға ауыз су тарту және тозығы жеткен электр желісін жаңғырту жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Сондай-ақ газдандыру мәселесі де күн тәртібінде. Нақтырақ айтсақ, келесі жылы Қазалы қаласының тұрғындары көгілдір отын игілігін көреді. Ал Жалаңтөс, Бахадүр, Пірімов және Басығара ауылдарын табиғи газға қосу жұмыстары басталды. Қазіргі күні Әйтеке би кентінде 250 орынға арналған емхана мен мектептің, Жұбан және Жалпақ елді мекендерінде медициналық бекеттің құрылысы жүргізілуде. Жаңа жыл қарсаңында ауылдағы 36 көпбалалы ана мен жаңа баспанаға ие болды. Қоныс тойын тойлады. Әрине, мұның бәрі жыл бедерінде атқарылған жұмыстың жемісі. Шағын және орта кәсіпкерлікті дамыту, жаңа жұмыс орындарын ашу бойынша жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде аудан экономикасы тұрақты дамып, аудан бюджетінің кірістер бөлігі ұлғайды. Қуанышты жаңалық, жақында Тарлан көпірінің құрылысын бастау үшін келер жылы 2022 жылы республикалық бюджетте 500 миллион, облыстық бюджеттен қоса қаралған 500 миллион қаржы бөлініп отыр. Қазіргі таңда мемлекеттік сатып алу жұмыстары жүруде. Салтанатты шарада жыл бойы табысты еңбек етіп, ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына өлшеусіз үлес қосып жүрген сала үздіктері марапатталды. Сондай-ақ бірқатар ардагерге тәуелсіздікке 30 жыл халық алғысы медалі және салалық министрліктің төсбелгілері мен облыс әкімінің алғыс хаты табысталды.